Әлем елдерінің басшылары Қазақстанның қайғысына ортақтасты. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың атына Алматы түбінде болған ұшақ апатына байланысты бірнеше елдің басшылары көңіл айту жеделхаттарын жолдады. Ресей президенті Владимир Путин қаралы хабарды зор күйзеліспен қабылдағанын жеткізді. Түркия Республикасының президенті де бұл қайғыға ортақтасты. Режеп Тайып Ердоған түрік халқының және жеке өзінің атынан көңіл айтты. Түрік халқының және жеке өзімнің атымнан достас әрі бауырлас Қазақстан халқының қайғысына ортақ екенімізді білдіре отырып, осы оқиға салдарынан қаза болған азаматтардың жақындарына көңіл айтамын. Зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдіремін. Көңіл айту жеделхатын жолдағандардың арасында Рим папасы Франциск те бар. Ол қаза болғандардың рухтарына және зардап шеккендердің жазылып кетуі үшін дұға ететінін жеткізді. Қаралы хабарды Өзбекстан президенті де зор күйзеліспен қабылдаған. Қаза болған адамдардың жақындары мен туыстарының қайғыларына ортақ екенімді және оларға менің жүрек жарды сөздерімді жеткізуіңізді сұраймын. Сондай-ақ зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдіремін. Мемлекет басшысының және Қазақстан халқының атына өздерінің көңіл айту жеделхаттарын Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан, Әзербайжан, Беларусь елдерінің басшылары жолдады. Одан бөлек Украина, Грузия, Финляндия, Швейцария, Польша, Сербия және Словакия президенттері көңіл айту жеделхаттарын жолдады.